Allahu Akbar, Allahu Akbar. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям біздің үмбетке мынандай бір жаңағы ескертуін айтқан. Абдулла ибн Амр ибн ал-Ас радиаллаху анху айтады: "Лағана Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям ар-рашия вал мурташия." Аллахтың елшісі пара берушіні де, пара алушыны да лағнеттеген дейді. Өзі пайғамбардың лағнеті деген ол қиын нәрсе. Кім пара алса, кім пара берсе, қарғап жібереді дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Фил хукми, көбінесе пара төрелікте жүреді, соттық істерде. Фил хукми. Абдулла ибн Масуд радиаллаху анху айтады, бұл адамдардың хақсын қорғаған түрде ол кісі сондай қағиданы айтқан. Ар-ришвату фил хукми куфрун. Адам мен адам арасындағы бір сот мәселесі шешілген кезде, сол кезде парамен шешіп жіберу ол күпірлік дейді ол. Ол жерде иман бар деп айтуға келмейді дейді. Сол себептен бізде кезіндегі билеріміз сол адал ұстанғандықтан осы қағиданы тура биде туған жоқ деді. Тура биде туған жоқ. Туғанды биде иман жоқ деді. Бізде билерде бұл қағида болғанда ешқандай пара ақиқатты өзгерте алмау керек. Міне Алланың құлдары. Беру жаңағыдай парамен шешу мәселесін пайғамбарымыз қарғап жібергенде өте үлкен мәселе бұл. Вахия байнан наси сухтун дейді. Ал енді адамдардың өз арасында бір-біріне пара беру деген нәрселер, ақшасын алу деген, ол харам дейді таза. Соқтан Алла Тағала осы парақорлық деген мәселені Құранда аккалуна лис-сухти деп жақтырмай сондай дәрежеде айтады. Мысалы, пара жаңағы жеп жүргендер демейді. Параны жей беретіндер деп айтып отырды. Аккалуна, қараңыз, жебірлер, жемқорлар деген сөзден шыққан күллісі. Харам жегендер дейді. Міне, қараңыз. Вассаммағуна лил-казиби, өтіріктерді ести беретіндер, неше түрлі бүліктерді шығару үшін. Соны естіп, не деп жатыр деп, мына жаққа жеткізіп, өтірік десе, өтіріктің бәрін солар естейді дейді құлақпен. Құлағы солай естейді, а қолдары, ауыздары жаңағы харамды жей береді дейді. Харам дегенде жаңағы харам ас, харам деген нәрсе емес, харам табыстар. Жаңағы параны айтып жатыр да бұл жерде. Міне, осындай буын келген екен. Сөйтіп олар осы дүниелік азғантай нәрселерді ала беретін болды. Сосын бізге кешіріледі деп айтатын болды. Сосын оларға қашан тағы да соған ұқсаса кеп тұрса, соны да ала беретін болды дейді. Енді Алла Тағала еске түсіреді. Әлем юххаз алейхи мисақул китаб. Бұлардан кітаптың серті алынбап па еді дейді. Қараңыздар. Кітаптың серті алынбап па еді. Мына кітапты биқуа, мықты ұстаңдар деп. Не бар осы кітапты солай айтыңдар. Басқа нәрсені қоспаңдар деген нәрседе. Төрелікте, адамдардың хақыларында дегендей. Ақшамен ештеңе шешпеңіздер. Мысалы, өзіңіз жақсылап намазыңызды оқып, ертең Рамазан айын ораза ұстайсыз. Сонша құлшылық нәсіп етеді Алла Тағала сізге. Тахаджуд оқисыз, Құран оқып жүрсіз, Алла Тағаладан кешірім сұрайсыз. Сосын көшеде жаңағыдай немен жолда кетіп баратқанда да, егер нарушение сізде болса, мысалы, жолдың ережесін бұздыңыз, сосын сізді жол полициясы тоқтатты. Жазыңыз, мен барып төлеймін. Болды, басқа нәрсе айтпаңыз. Сіз қойған үйрететін. Ол таң қалсын, шоқ болсын. Не нәрсе қайдан келген? Раббымыз солай бұйырып жатыр бізге. Міне, қай жерге барсаң да солай істеңізді. Шешпеңіз ештеңкені ақшамен. Адамдарды үйретіп тастайсың. Сосын жағдай қиын болады ол нәрседе.